Біз пранк. Шүкір. Бай, шүкір, жақсы. В общем, қазір бір пранк жасаймыз. Ол пранк мен сені жақсы көріп қалдым деген. Бір нәрсе айтсам бола ма? Бір нәрсе айтсам бола ма? Так, фотосын көріп тастайық. Бұл фото жоқ па, не біле? Как жаққа кіріп кетпеші, жігітті болды. Е, жігіт өйтіп қарамай жүр. Ана өзінің фото жоқ екен. Танысып жүрік. 2900 түрлесі бар екен. Базар жоқ, 3000-ға жетеді. Менде ше? Тоқта, мен сені. Ади Тумша деген страницам бар да ше. Сол страницада ше қанша адам бар білесің ба? Бірақ оны ВК-дан іздеп таппайтын. Вообще таппайтын неде? Ана скрытный шығады. Вообще таба алмайсың. ВК-мен. Нені? Менің страницамды. Қандай? А? Қандай? Ади Тумша. Қара, біз, қара, қазір біздің, Іздеп көр, бірақ шықпайды. қара, біздің пранк қазір қыза бастайды. Описание дейді. Описание. Жазған жоқ па, записать. Жазады әлі. Астынан шығатын еді, записать етіп жатыр. Жоқ, енді жаз деді ғой. Мені не деген? Мен сені ұнатып қалдым. Қызым боласың ба? Бұл Еркексің ба деймін. А, бұл біздің бірінші пранк. Алғашқы пранк. Печатать. Не деп жазады екен? Басын істеймін ба дейді. Басқа не айтады? Қазір көреміз. Ақымақсың ба? Не айтып тұрсың? Тұр ебатын. Махаббатым тез ояна деген. Махаббат тез ояна дейміз. Сені көп уақыт, жоқ, сен көп уақыт Ұнатып қалдым деп. Жоқ, көп уақыт не деуші еді? Көп уақыт Бақылап жүрмін. Жоқ, бақылап, бақылап, жоқ, бақылап жүрдім. Жоқ, сен көп Уақыт. Не? Жоқ, сен көп уақыт бақылап, ойбай, бақылап ұмытып кеттім ғой мен. Жоқ, сен көп уақыт бақылап жүрдім. Басқа қыздар сияқты емессің. Сен уақыт бақылап жүрдім. Ай, қазір қызық болайын деп тұр. Ютубта жарайын деп тұр деп па? Ютубта. Авторлық жоқ қой бұл не? Енді автор мен боламын. Ана жақта басқа досы. Қандай қыз екен? Білмеймін. Қандай қыз екен? Жақсы. Сүйкімді. Көңілді, сүйкімді деп бәріне жаза бересің ғой, иә. Сен жақсы, көңілді, сүйкімді. Мінезің ұнайды. Қырсық болғанда жақсы. Енді оны өз көзімен көрген жоқпын, жаза берейік қазір ше. Жақсы. Бір Енді танысып, табысып кетуге қалай қарай, қалай қарайсың? О, қалай қарайсың? Не қойсың? Ей, қой, чуванчик. Бұл даусымыз ютубқа басылады, бұл ютубқа кетеді даусымыз. Ютубта жарайын деп тұр десе. Біздің даусымыз, біздің дауыспен ба? Қасымда отырған Әділбекті айта салсын. Өзі айтып қойдым ғой бәріне. Мынау кетуге басқа жігіт жазбапты. Қайта. Болса ана т орнына и қосылып қалған ғой. Давай только жақын дос ретінде араласып бастайық. Иә. Ай, біздің пранк что-то аяғы басқаша аяқталды ғой. Фотоңды жібере аласың ба? Так, біздің фото басталды. Біздің фото қазір. Не фото ғой? Мен фото, мен фотоны жіберсейші. Е, мынаны жіберейік. Енді сен жібер. О, нормально. Алло. Дың ғой, дың. Алтай өтеді. Е, тоқтап қалды анау. Жоқ, жалғастыр. Мінекей, біздің видеомыз келді. Оппана. Айналаны точно қашып Мынаны лайк. Е, ғашық болған жоқпын ба? Е, сен білмеймін ғой, әйтеуір мен онша емес. Е, ғашық болған кезде мен 0,3. Сен ше? 2 мега десе. Ой, қазір көреміз. 0,4 дейді, қазір қара. Түрі ұқсамай. 0,5 и 0,4 дейді. Қазір қара. Қазір. Тоже. Тоже. А, А, жақсы. Не істейміз, пранк айтамыз да, ол пранк деп. Пранк ет, кешіресің ба деп. Қазір, тақта, біздің видеомыз қанша болды? 6 минут болыпты. Бассаңыз да, пранк деп жазамыз да. Да. Ей. Ей. Ей, жоқ, ей, қалай? Ей, жынды қыз. Ей, жоқ. Пранк. Ренжіме, ренжіме. Негізінде бұл негізінде бұл пранк. Бірақ Сен өзіңді ютубтан көре аласың. Қумаш. Салынбайды ғой мен каналымда осы мына каналдан. Аналды. Каналдан. Так, ссылка осы ма еді? А, иә. Ренжіме, негізі бұл пранк. Сен өзің ютубтан көре аласың мына каналдан. Міне, кетті, болды. Біздің пранк осылай аяқталды. Сау болыңдар.